Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін өте дәмді болып шығатын, бананға ұқсайтын ерекше печенье дайындайтын боламыз. Каналға міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар. Алдымен қамырын дайындаймыз. Ол үшін бізде 350 грамм електен өткізілген ұнымызға 1 шай қасық қамыр қопсытқыш қосамыз. 1 ас қасық қант қосамыз. Және 150 грамм салқын сары май қосамыз. Шым-шым тұз саламыз. Және де осы заттардан жақсылап, яғни крошка жасаймыз. Келесі кезекте 120 грамм қаймақ қосамыз. Және 1 жұмыртқаның сары уызын қосамыз. Осы заттардың барлығын жақсылап араластырып, қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз өте жұмсақ емес, қатты емес, орташа қалыпта болып шығады. Қамырды 2 бөлікке бөліп, өз қалауларыңызша бірнеше бөліктерге бөлеміз. Менде 12 данасы шықты. Осылай тақтайға тізіп, бетін пищевой пленкамен жауып, жаңағы тоңазытқышқа 30 минуттай қойып қоямыз. Оған дейін салмасын дайындайтын боламыз. Салма үшін сүзбе 200 грамм, қант қосамыз 80 грамм, 1 ас қасық қаймақ. Жаңағы сары уызын алып алған жұмыртқаның ақ уызын саламыз және 30 грамм ұн қосамыз. Осы заттарды жақсылап блендермен езіп аламыз. Бір келісті масса жасаймыз. Егер де блендерларыңыз болмаса, жай шанышқының көмегімен араластыруға болады. Енді осындай кондитерлік қалташаға салып, печеньеларымызды дайындайтын боламыз. Қамырымызды жұқалау етіп жайып, ортасына жаңағы дайындап қойған начинкамызды саламыз. Осындай қалыппен видеодағыдай әдемілеп ораймыз және банан пішінін береміз. Енді осының жаңағы ең шетін қысу арқылы жаңағы бананның қабыршағы іспеттес форма жасаймыз. Қамырдың жаңағы біріккен жерлерін, яғни түйген жерлерімізді осындай какао ұнтағымен кішкене әсемдеп қоямыз. Сол кезде біздің печеньеларымыз бананға ұқсайтын болады. Үш жағына да осылай кішкене какао жағамыз. Барлығын осылай дайындап алдық. Енді 180 Цельсий градуста 30-35 минут көлемінде пісіріп аламыз. Өте дәмді болып шығады.